Саламатсыздар ма? Қатты денедегі зерттеулерді спектроскопиялық әдістер пәні бойынша номер 2-ші дәріс тақырыбы кристалдарды ерітіндіден өсіру. Осы тақырып бойынша біз 4 сұрақты қарастырамыз. Жоспар бойынша 1-ші сұрақ өсу процесінің классификациясы, таралу коэффициенті, процестің лимиттелуші сатысы, диффузия және қоспалардан кристалдарды өсіру процесі. Кристалдардың өсуі келесі түрлердің біреуінің гетерогенді химиялық реакциясы болып табылады. Бұл жерде 3 бөлікке бөлінеді. Кристалды 3 фаза арқылы аламыз, өсіреміз немесе. Қатты фазадан, сұйық фазадан және газдан. Мұндай реакция жүйеде мүмкін. Онда ластану іздерінен немесе арнайы енгізілген активаторлардың төмен концентрацияларында тек бір компонент бар. Атап айтқанда кристалданған материал. Бұл жерде активаторды, кристалға қажетті механикалық, электрик және оптикалық қасиеттерді беру үшін арнайы енгізілген қоспаны білдіреді. Мұндай жағдайларда өсіру бір компоненті кристалдану деп аталады. Өсім, қоспаның немесе енгізілген активатордың жоғары концентрациясы бар жүйеде пайда болуы мүмкін. Бұл жағдайда кристалдануға жататын материал еріткіште ериді немесе химиялық реакция нәтижесінде пайда болады. Мұндай өсу жүйеде байқалады. Онда кристалды құрайтын компоненттен басқа компонент немесе басқа компоненттер бар. Бұл жағдай көп компоненті кристалдану деп атайды. Енді қарастыратымыз бірінші сұрақ. Өсу процестерінің жіктелуі. Өсу процесі екі түрге жіктеледі. Бұл бір компоненті жүйелердің өсуі және көп компоненті. Қазір қарастыратымыз бір компоненті жүйелердің өсуі. Жаңаға атап кеткендей, үш фазадан кристалды өсіреміз. Немесе біріншісі қатты фазадан қатты фаза алу. Бұл үш әдістен тұрады. Бірінші әдіс деформациялық күйдіру, кернеуді алу үшін отжиг деп айтады немесе орысшасы, қайта шыңылану және полиморфты ауытқу кіреді. Б. Сұйықтан қатты фазаны алу кезінде екі процесті қарастырылады. Консервативті процесс және консервативті емес процесстер. Консервативті процесстерге үш әдіс кіреді. Тікелей қатқылану, бұл бридж мен стокбарьер әдісі, салқындатылатын затравка, кирополус әдісі және тартылыс, чехральский әдісі. Жүрек өр өтқандай, осы әр әдісті қай ғалым ашты, сол ғалымның атымен беріліп отыр бұл әдіс. Енді консервативті емес процеске көшсек, бұл жерде екі әдісті пайдаланады. Зоналық балқыма. Бұның өзі көлденнен, тігеннен, өзгермелі аймақ әдісі бойынша және жылжымалы тұрғыда өсіріледі. Және Вернель әдісі. Бұл жалында, плазмада, электр доғасында балқыту деп білінеді. Және үшінші, газдан қатты фазаны алу. Бұл жерде екі әдіс қарастырылады. Сублимация, конденсация және тозаңдану әдісі. Келесі көп компоненті жүйелерден өсуі. Келесі жаңағы үш агрегаттық фаза бойынша қатты фазаны алу. А бойынша қатты фазадан қатты фазаны алу кезде қатты ерітіндіден тоңдыру әдісін пайдаланады. Сұйық қатты фазаны кезде бұл жерде екі реакция арқылы өсіреді қатты фазаны, ерітіндіден өсу, бұған кіреді булану, баяу салқындату, температуралық төмендеумен.
су еткіші, органикалық еткіштер, тұз балқымалар, гидротермалдық жағдайдағы еткіштер, және өзге де биорганикалық еткіштер кіреді. Реакция есебінен өсіру кезде, жоғарыдағы орталарда, бірақ температураның немесе концентрацияның өзгеруімен, бұған кіретіні химиялық реакциялар, және электрохимиялық реакциялар. Және үшінші, газдан қатты фазаны алу. Бұл жерде қарастырылатын екі әдісі. Бұл қайтымды реакция есебінен өсіру әдісі. Және қайтымсыз реакция есебінен өсіру. Қайтымды реакция кезінде температураның немесе концентрацияның өзгеруі. Бұл жерде қарастырылатын Ван Аркель процесі бойынша. Ыстық жіпке тұндыру. Және қайтымсыз реакция есебінен өсіру кезде эпитоксиалды процестер қарастырылады. Таралу коэффициенті. Сұйық қатты фаза механизмі бойынша кристалдарды өсіру кезіндегі тепе-теңдіктің маңызды жағы қатты фазада қоспаның ерітілуінде. Ерітіндіден өсу кристал еритін зат болып, ал еріткіштің мольдік үлесі ерген заттың мольдік үлесінен жоғары тұрған уақытта көп компонентті жүйеден өсіруге қатысты болып табылады. Біздер жүйеде мольдік үлесі аз болатын материалды ғана ерітінді зат ретінде есептейміз. Қатты фазадағы екінші компоненттің аз мөлшерінде ергіштігі келесі теңдеумен жазылады. Алдыңыздағы тұрған теңдеуді қарастырамыз. К0 дегеніміз бұл берілген материал үшін екінші материал немесе тепе-теңдік таралу коэффициенті деп аталады. Бұл тең болады келесі мына қатынасқа. АС равновесно деп переводты тепе-теңдікті білдіреді. АЛ-ға қатынасын қарастырып отыр. Бұл жерде АЛ тепе-теңдік дегеніміз бұл сұйық фазадағы оның тепе-теңдік белсенділігін айтамыз. А әрпімен біз белсенділікті белгілеп отыр. Және АС дегеніміз бұл қатты фазадағы оның тепе-теңдік белсенділігі. Және де осы формуланы біз концентрация арқылы жазаймыз. Міне келесі формуламыз осы. С дегеніміз бұл концентрацияны білдіреді. Және бұл формуланы тағы да мольдік үлестері арқылы анықтауға болады. Оны біз X әрпімен белгілейміз. К0 шамасы тепе-тең мағынаға ие болу үшін кристалдың өсуі де, оның еруі де болмау керек. Әдетте өсу жылдамдығы төмен болған кезде, алдыңызда көрсетілгендей К0 коэффективтікке тең, мұндағы коэффективтік немесе тиімді үлестіру коэффициенті деп аталамыз. Бұл келесі формулаға тең болады. Бұнан бір жерде CS қатынасы CL-ге мән бұл дегеніміз екі фазадағы шынайы концентрацияны білдіреді. Келесі сұрағымыз бұл процестің лимиттелуші сатысы диффузия сұрағын қарастырамыз. Кинетика процестің немесе реакцияның жылдамдығын, сонымен бірге оған әсер етуші реакция жолы немесе оның механизммен тығыз байланысқан факторлардан оқытады. Кристалдың өсу процесі мен химиялық реакция бірнеше саттан тұрады. Егер біреуінің жылдамдығы екіншісінен әлде қайда аз болса, онда мұндай лимиттелуші саты процестің толық жылдамдығын анықтайды. Егер де бірнеше сатының жылдамдығы бірдей болса, онда қорытқы жылдамдық солардың барлығымен анықталады. Мұндай реакция тізбектелу реакциясы деп аталады. Лимиттелуші саты және кристаллизация механизмі өсіру процесінің шартына және кристаллизация әдісіне тәуелді. Диффузия
көп компонентті жүйеден кристалдардың өсуі кезінде үлкен рөл атқарады. Өсіп келе жатқан қабат кристалл түзуші компонентке түрткі болады. Ол К-эффективті таралу коэффициенті бірлігінің көп не аз болуына қарамастан, қоспа немесе активаторды қосып алады. Ерітіндіден немесе химиялық реакция арқылы өсіру кезіндегі реакция еріткіші, кристалл түзуге қатыспайтындар беттен итеріліп тасталады. Бөлімнің үстінде концентрацияның градиенті пайда болады. Қоспаның не активатордың таралу ерекшеліктері көптеген факторларға байланысты. Диффузия жылдамдығы фик заңымен өрнектеледі. Фиктің бірінші заңы бойынша, алдарыңызда формуласы көрсетіп отырып міне. Мұндағы G инші компоненттің ағыны болып келеді. D инші дегеніміз бұл диффузия коэффициенті. Және келесі алдыңыздағы тұрған бұл градиент, диффузия бағытындағы концентрация градиенті болып келеді. Бұл жағдайда X бағыты бойынша C и T по DX деп көрсетіп отырқу. Дәл осылай Y және Z бағыттар бойынша диффузия теңдеуін сипатталады. Так, осы формулада сіз минус деген таңбаны көріп отырсыздар. Бұл диффузияның концентрация азайған бағытқа бағытталғандығын көрсетеді. Инші компонентті анықтау кезіндегі көлем диффузияның бағытына перпендикуляр болады. G инші векторлық шама. Оны есептеу үшін векторларды қосу ережесін сүйене отырып, жүзеге асыруға болады. Фиктің бірінші заңы инші компоненттің концентрация өзгермеген уақытта орындалады. Егер стационарлық болмаса, онда диффузияның екінші заң, фиктің екінші заңы мен өрнектеу ыңғайлы. Алдарыңыздан формуланы көрсетіп отырық. Мұндағы D инші дегеніміз концентрацияға тәуелсіз. T бұл уақытты білдіреді. Бір бағыттағы диффузия кезінде алдарымызда тұрған мына формуланы келесі түрге жазуға болады. Мына формула біздер үш бағыт бойынша жазып отырық. Егер де бір ғана бағыт алатын болсақ, мысалы X бағыт болатын болса, міне осы формуланы келтіріп отырық. Көп жағдайда кристалды өсіру кезінде диффузия коэффициенті бағытқа тәуелді емес. Қоспалардан кристалдарды өсіру процестері. Бұл жерде енді қысқаша қарастырып кетейік. Белгілі болғандай, кристалдың өсуі жүйелі сатылардан тұратын қиын. Әрі күрделі процесс. Олардың бір сатысы өсудің жылдамдығын көрсетеді. Мұндай сатылардың табиғаты өсу процесі жүретін жүйенің қызметіне байланысты. Көп компонентті жүйеде өсу қоспадан жүреді. Мұндай жүйеде сатылардың саны көбірек болады. Осы сатыларды төмендегідей көрсетуге болады. Жерде мен алдарыңызда P әрпімен белгілеп отырық, P1 және P16 деп 16 сатыны көрсетіп отырық, бұл өсу процесі. Өсу процесі бірінші саты мына еру процесінен басталады. Және әр нені атап шықпай-ақ қояйын, бұны қарап алыңыздар мына жерде. Және бұл еру процесінің саты болса, келесі кешіресіздер, өсу процесінің сатысын қарастырып отырмыз. Өсу процесінің сатысын P әрпімен белгілеп отырмыз. Келесі қарастыратынымыз еру процесінің сатылары. Бұл саты 13 процестен тұрады. D әрпімен белгілеп отырмыз. Бұл жерде жарылыстан бөлшектердің біріктекті диффузиясы деген сияқты сатылардан тұрады. К
Көп жағдайда өсу және еру кезіндегі сатылардың жүйелігі белгісіз. Көптеген жүйелер үшін процестің кейбір сатыларының жүйелі түрде жүретіндігі де беймәлім. Мысалы, мен жерде көрсетіліп отырғандай, өсу процесінен 4-ші, 9-ші, 13-ші процестерді қарап отыр. Бұл жердегі сатылардың кейбіреуі нақты жүйеде белгілі болуы мүмкін, әдетте қиындық тудырмайды. Егерде мына бірінші өсу саты мен және еру сатылары біріксе, енді нақты сатыларды талдап, келесі тарауда олардың өсу кезіндегі рөлін анықтап көрелік. Бірақ қазір енді қысқаша қарастырамыз. Егер өсіру үшін алдын ала ерітудің қажеті жоқ болса, мысалы қанық ерітінді салқындату арқылы өсіру, онда еру сатысы P1 және материалды тасымалдауы P2 болмайды. Жүйе геометриясын түрлендіре отырып, ерудің өсу жылдамдығына әсері маңызды емес болатын шарттарды табуға болады. Ол үшін еритін қатты фазаның бет ауданының өсіру жеткілікті. Зат тасымалы диффузия мен конвекция мен қоспаның механикалық араласуымен жүзеге асады. Көлемді диффузия P3-пен қарастырылады. Осымен осы лекцияны аяқтаймыз. Келесі сұрақтар, көп сұрақтарымыз бар, оны біз келесі сабақта қарастырамыз. Сау болыңыздар!